Сен білесің бе, айналамыздағы заттардан геометриялық фигураларға ұқсас заттарды табуға болады. Саңырауқұлақ пен қоңыздан қандай белгілерді көріп тұрсың? Нүктелер. Дұрыс. Нүкте – геометриялық фигура. Аспанда ұшып бара жатқан ұшақтың ізі түзу. Түзу сызықтың басы мен ұшы болмайды. Шөпте жылан жорғалап келеді. Жыланның ізі қисық сызық. Аспанда күн жарқырап тұр. Одан ұшы жоқ түзу күн сәулесі түсіп тұр. Математикада да сәулелер бар. Сәуле – түзу сызық. Оның басы бар, бірақ ұшы жоқ. Ал егер бір нүктеден екі сәуле шықса, бұрыш пайда болады. Сағаттың тілдері де бұрыш жасайды. Ал егер жіпті бөліктерге бөлсек, кесінділер пайда болады. Кесінді – басы мен ұшы болатын түзу сызықтың бір бөлігі. Ал егер лентаның бөліктерін былай орналастырса, онда сынық сызықтар пайда болады. Сынық сызық – кесінділерден тұратын геометриялық фигура.